отбасы мүшелерінің діни сенімдері әртүрлі болған жағдайда не істеген абзал? Біріншіден, бұл отбасы және мемлекетке де өздігінен бір деңгейде, белгілі бір дәрежеде қауіп төндіретін жағдай. Неге? Өйткені кез келген адамнан отбасының анықтамасын сұраңызшы, отбасының қалай түсінесіз, ол шағын мемлекет деп айтады. Неге? Өйткені отбасы мүшелерден құралады. Өзінің оның құндылықтары бар. Дәл сол сияқты мемлекетте азаматтары бар, оның да басшысы бар, билігі бар, басқару жүйесі бар. Енді ойлап қараңыз. Өкінішке орай қоғамымызда келімсек те, діни ұйымдар да, ағымдар да, секталар да барлығы толып жүр. Олар не істеп жатыр? Қазақстан қоғамында әрине қазақ азаматтармен жұмыс істеп жатыр, олар сырттағы біреумен жұмыс істеп жатқан жоқ. Демек, әрқайсына мүмкіндігінше біреудің әлеуметтік жағдайы шығар, біреудің психологиялық көмек көрсетеміз дейтін шығар, біреуге дәрі-дәрмек беретін шығар. Мақсаты өзінің идеологиясын сіңдіру. Ал енді сенім дегеніміз, есіңізде болсын, адамға бұл өмір сүруіне күш қуат беретін бір жүйе. Адам өзінің мақсатын, мұратын қойған уақытта белгілі бір сеніммен жасайды. Енді ойлап қараңыз, отбасында, дастархан басында бірнеше кісі отыр. Әкесі, анасы, қызы, бала-шағалары. Біреуін айтайық мұсылман, біреуі мұсылманның ішіндегі тағы теріс ағымды, біреуі иго куәгер дейік, біреуі тағы да бір басқа сенім дейік. Енді осылардың сенімдерін ашып қарасаңыз, әрқайсының ұстанымы әртүрлі. Ал негізінде отбасылық құндылық не? Ол әкенің, ананың айтқанын істеп, адамгершілік тәрбиелерін сіңіре біліп, жақсылық жасау. Енді қараңыз. Бұлардың сеніміне бір назар салайық. Неге бұлар қауіпті? Дұрыс, әрқайсы өзінше сенім ұстанып жүр ғой дейсіз. Жоқ. Бұл уақытта қызы анасын, баласы әкесін тыңдаудан қалады. Қарапайым мысал, біздің өмірімізде көп болып жатыр. Сен намаз оқымайсың, сенің тамағыңды жемеймін. Сен орамал тақпайсың, сенімен бірге тұрмаймын деген сияқты ұстанымдар. Ал енді осыны қоғамдағы сияқты үлкенде бір ауқымды жағдайдан қарайық. Мемлекеттік қызметшіден бастап қарапайым жұмысшы, жерде кәсіпкер де бар, әрқайсының ұстанымы әртүрлі. Енді мынау иго куәгерлерін алыңыз. Бұл жерде ашық түрде олар айтады. Әнұраны айтылмайды. Мемлекет басшысына құрмет жоқ. Әскерге барылмайды, бармаймыз дейді. Қан бермейді, алмайды. Дәл сол сияқты басқа да бір біздің мынау не десек, азаматтық борыштарымызға қайшы келетін емес, азаматтың отбасына құқықтарын шектейтін жағдайлар бар. Мәселен, сіздің сеніміңізбен ол бірікпейді ме? Немесе ата-анаңыз тіпті сіздің сеніміңізде емес пе? Демек, сіз олармен, жаңа олар сабырани деп айтады, жиыннан не істейді? Шектетіп тастайды. Мейлің ол сіздің атаңыз болсын, мейлің ол сіздің анаңыз болсын. Дәл сол сияқты енді мынау басқа бер жақта ағымдарға да келейік. Бұлар да егер намаз оқымаса, бір дастархан басында отырма, немесе ол кәпір деп айтады. Енді бұл жерден біздің қоғамымызға қауіп төніп тұр ма, төніп тұрған жоқ па? Осыдан ап-ашық, айқын не тұрады? Жауап шығады. Өйткені біреуіміз сайлауға бармасақ, біреуіміз қанымызды бермесек, біреуіміз әнұранға құрмет қылмасақ, біреуіміз тағы басқа ойымызға келгенін жасап жатсақ, ол кезде ауызбіршілік қайда? Міне, осы жағынан да қауіп.